Ресейде үш түрлі вирус өршіп тұр. Тұмау, ковид және жіті респираторлық инфекция жаппай тарала бастады. Аурухана төсегіне таңылған тұрғындар күн санап көбейіп келеді. Елдің 46 аймағында жұқпалы індетке шалдыққандар саны бойынша көрсеткіш эпидемия шегінен асып кетті. Ресейде коронавирус, тұмау және жіті респираторлық инфекциялар жұқтыру қарқыны артып келеді. Мамандар бұл құбылысты тридемия деп атады. Ел бойынша тұмаудың эпидемиялық шегі 66%-дан асты. Ал 46 аймақта ауруға шалдыққандар саны эпидемия шегінен асып кетті. Заболеваемость будет идти, за этим идет мониторинг. Мониторинг жүргізіп отырмыз. Болжам бойынша инфекциялар әрі қарай өршейді. Бетперде тағу режимін енгізуге тура келеді. Кейбір аймақтарда бұл шара енгізілген, ал медициналық мекемелердің барлығында шектеу шаралары қолданылатын болады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жаңа пандемияға дайын болуға тиіспіз деген үндеуіне ресейлік мамандар да қосылды. X-пандемиясына тұмау немесе коронавирустың жаңа мутацияға ұшыраған штаммы себепкер болуы мүмкін дейді олар. Егер біз бактериялар туралы айтатын болсақ, онда бұл резервтік және соңғы қатардағы антибиотиктерге төзімді бактерия болуы мүмкін. Бірақ қазір жасанды интеллект көмегімен жаңа антибиотиктер пайда бола бастады. Егер біз вирус туралы айтатын болсақ, ол зоноздық вирус болуы мүмкін. Яғни жануарлардан адамға жұққан дерт, бірақ жаңа індеттің қашан және қайда басталатынын болжау әзір мүмкін емес. Сонымен бірге ресейлік дәрігерлер дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының медициналық бетперде киіп, инфекцияларға қарсы екпе жасау туралы ұсынысын толық қолдайды. Сарапшылардың пікірінше, елде коронавирус, тұмау және жіті респираторлық инфекциялардың таралу қарқыны тіпті наурыз айына дейін төмендемейді. Дана Нұржан, Шахзод Гамиров, Ресейден 24 кезі.